Ассаламу алейкум, қадірмен дүгілермен, тікелей эфирде жаңалықтары студияда Алмат Хамид. Қапшағайлық шаруалар үшін сору мәселесі өзекті болып тұр. Олар бұйылғы науқанды күйіп кетеме деп алаңдаулы. Осы ретте жергілікті әкімдіктен аумақтағы арық жүйелерін жөндеуге ирригацияны жақсарту жұмыстарына қаражат бөлуді сұрап отыр. Мәселен, Сарбұлақ ауылының номері 5-ші насостық станциясына 30 шақырым су құбыры тиесілі. Тозығы жеткен су жүйелерін ретке келсе, 1750 гектар суармалы аймақ жұмысы қайта жанданды. Жер тиімді игерілетін болса, қосымша жұмыс орындары ашылады. Сондықтан бұл мәселені қалалық әкімдік дереу өз назарына алды. Өкілдері алдағы уақытта түйткілді проблема түбегейлі шешілетін жеткізді. Айта кетейік, бүгінде шаһардағы Шеңгелді аумағында 2000 гектардан аса дәнді дақыл мен 870 гектар алқапқа қызылша себілген. Сомен әкімдіген халықты түсініп, естіп, қолдау көрсетіп, мына алдымыздағы мәслихаттарды құдай қаласа осы проекттік құжаттамаларын дайындауға қаражат бөлінетін жеткізді. Сон енді алдымыздағы уақытта біз енді мына келесі аптадан бастап осы бөлім басшысы бар, өзім бармын, біраз мына мекемелер бар, осы жердегі жер иелері бар, шаруа қожалықтарын солармен қоса шығып, осын жаңағы дефектінің актісін толтырып, соның бәрін межелеп, белгілеп, келесі аптада біз ұсынамыз қаланың әкіміне. Ары қарай жұмыс өзі жоспар бойынша жүреді деп ойлаймын. Күні кеше облысқа келген ресейлік дәрігерлер Еңбекші Қазақ ауданының ауруханасында да болды. Індеттен алғашқы ошағы табылған аймақта қазір күрес шараларымен танысты. Есік көп салалы ауруханасы. Күніне мұнда 20-ға жуық адам келеді. 4-тен бірінде жедел респираторлық белгілері анықталады. Бізде де қауіпті індетті құрықтауда көрші елдің тәжірибесі қолданылып жатыр. Негізгі алгоритм бойынша емдеу мекемесі ауырып жатқандар мен жазылып шыққандар болып екі аймаққа бөлінген. Бүгінде ауруханада 347 науқас ем алып жатыр. Олардың жағдайымен көрші елден келген ақ халаттылар танысып шықты. На сегодняшний день у нас развернуто 75 коек инфекционных. Бүгінгі күні бізде коронавирустан емделушілерге 80-нен аса төсек орын дайындалған. Тағы 180 орын провизорлық белгісі анықталмаған науқастарға. Соңғы аптада бізге әсіресе өкпе қабынумен түсушілер көп. Аудандағы пандемиямен күрес жұмыстарына ресейлік білікті мамандар жоғары бағаларын берді. Десе де әлі де болса пысықталу тиіс тетіктер бар. Емдеу тәжірибесімен бөліскен делегация өз ұсыныстарын да айтты. Хотелось бы отметить, что при посещении всех клиник в Казахстане, в Алмате... Бүгінгі біз көрген аурухана әлеуеті дәрігерлер біліктілігіне жоғары баға берер едім. Індетпен күрестің шаралары дұрыс жолға қойылған. Емде бойынша жетіспеушіліктерді біз айттық. Мәскеуде өзіміз қолданып жатқан арнайы алгоритммен бөлістік. Білім білігін бөлісуге келген шетелдік әріптестер бүгін Талдықорған көпсалалы ауруханасына да барды. Коронавирус пен пневмониямен күресіп жатқан отандық дәрігерлерге консультация беріп, практикалық тәжірибелерімен бөлісті. Қамжат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Еңбекші Қазақ ауданынан. Карантин кезінде той жасағандарға қылмыстық іс қозғалуы мүмкін. Бүгін Қазақстан Республикасының әділет министрі Марат Бекетаев карантин тәртібін сақтамай, той жасағандар жазаланатынын хабарлады. Мұндай жағдайда тиісті заң бабына сәйкес алғашқы жағдайда айыпталушыға 83 000 теңге көлемінде айыппұл салынады. Егер мұндай шаралардың барысында азаматтар жаппай вирус жұқтырса, айыппұлдың да көлемі айтарлықтай көп болады. Ал оқиғаның салдары жағымсыз жағдайға апарса, қылмыстық істе қозғалуы ықтимал, деді Марат Бекетаев. Жаман айтпай жақсы жоқ. Елдегі эпидемиологиялық жағдай жақсармай тұр. Соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1674 адам түсті. Бұл көрсеткіштер өткен тәуліктен ықталды. Әсіресе үш ірі мегаполисте инфекция жұқтыру қарқыны жоғары. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны 65 мыңнан асты. Оның 39 мыңы дертті жеңіп шықса, 375-і көз жұмған.
Мемлекет алдында берешегі барларға рақымшылық. Алдағы жылдың 1-ші сәуірінде дейінгі жер жылжымайтын мүлікпен көліктің салық берешегінің өсімпұлы шегеріліп жатыр. Облыстық мемлекеттік кірістер басқармасы мамандарының мәліметінше өңірдегі берешек соммасы 900 миллион теңгеден асады. Бүгінде осы сома үстінен қосылған 200 миллион теңгеден астам өсімпұлына рақымшылық жасалды. Біріншіден бастап енгізілген өзгеріске сәйкес борышкерлер алдымен негізгі қарызды төлеуі тиіс. Сонда ғана амнистия жасалады. Мұнан бөлек салық кодексінің 341-ші бабына сәйкес 1-ші шілде мен 1-ші қазан аралығында мемлекеттік емес бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері кіріс салығынан босатылады. Аталған өзгерістерге байланысты қазір мамандар түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. 1-ші сәуірге есептелген статистика бойынша бізде 912 миллион берешек бар қарыз сомасы. Қарыз сомасы 912 миллион. Оның ішінде 660 миллион негізгі сома берешегі 252 миллион өсімпұл сомасы. Яғни бұл жеке тұлғалар 660 миллион теңге берешек сомасын төлеген кезде жаңа айтып өткен өсімпұл сомасы 212 миллион есептен шығарылу көзделген. Бұл деген халық қалтасына әжептәуір көмек деп ойлаймын. Бүгінде әлемде 13 миллион 700 мың адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 578 мың адам көз жұмған. Ал жазылып шыққандар саны 8 миллион 170 мың. Кезек жаһан жаңалықтарында. Мексикада мобильді клиникалар тұрғындардан жаппай COVID-19-ды анықтайтын тест алып жатыр. Ел астанасы Мехикаға қарасты 32 ауданда арнайы шатырлар құрылды. Бұл арқылы үкімет симптомсыз науқастарды анықтап, коронавирустың таралуын тежемек. Айта кетейік, елде 300 мың адам аталмыш дертті жұқтырып, 35 мыңы көз жұмған. Франция астанасындағы Диснейленд жұмысы қайта жанданды. Десе де санитарлық талаптар сақталуы тиіс. Яғни келушілер медициналық бетперде тағып, 1,5 метр арақашықтықты сақтауы қадағаланады. Сонымен қоса антисептик құралдарды үнемі қолдануы керек. Айта кетейік, елде аты жаман дертті 174 мыңға тарта адам жұқтырған, оның 78 мыңы сауығып қатарға қосылды. Ақштың Колорадо штатында орман өрті өршіді. Жалын 25 гектар аумақты шарпыған. Өртті сөндіруге аптап ыстық кедергі келтіріп тұр. Апат аймағына тікұшақтар, жүздеген төтеншелік тартылды. Тұрғындар қауіпсіз аймаққа эвакуацияланып жатыр. Әзірге табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккендер туралы мәлімет жоқ. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Қорытынды жаңалықтарды өздескенше арнамыздан ауыспаңыздар.